Саламатсыздар ма? Пән конденсияланған күй физикасы. Номері 4-ші дәріс тақырыбы кристалдардың серпімділік қасиеттері. Бүгінгі сабағымыздың жоспарына тоқталайық. Қарастыратын бірінші сұрағымыз қатты дененің механикалық қасиеттері. Екінші сұрағымыз қарастыратын изотропты және анизотропты қатты денелер үшін Гук заңы. Үшінші сұрағымыз қарастыратын серпімді энергия тығыздығы. Қатты дененің механикалық қасиеттері кейбір сыртқы факторлардың әсеріне оның реакциясының бейнесі болып келеді. Қарапайым жағдайда ондай сыртқы факторлар болатын механикалық әсерлер сығылу, созылу, майысу, бұрау болып келеді. Біріншіден, механикалық қасиеттер қатты денені құрайтын атомдар және молекулалар арасындағы байланыс күштерімен анықталады. Кристалға сыртқы созатын күш әсер еткен жағдайда атомдар арасындағы қашықтық артады және олардың кристалдағы тепе-теңдік жағдайы бұзылады. Бұл тордағы атомдардың тепе-теңдік күйіне тән тартылу және кебу күштерінің тереңдігінің бұзылуына және атомдарды бастапқы тепе-теңдік күйіне оралтуға тырысатын ішкі күштердің пайда болуына әкеледі. Кристалдың қимасының бірлігіне келетін осы күштерді механикалық кернеу деп атайды. Сигма тең F-тің S қатынасы. Мұндағы F сыртқы күш, S кристалдың қима ауданы. Бір келкі кернеуде дененің бүкіл нүктелерінде бірдей тепе-теңдік жағдайда қарама қарсы жақтарға әсер ететін күштер бірдей болып келеді. Сондықтан да тек үш өзара перпендикуляр жақтарға әсер ететін күштер қарастырылады. Кубтың үш өзара параллель емес жақтарға әсер ететін кернеулер бір нормальды және екі жанама, яғни қарастырылатын жаққа тиесілі құраушыға жүктеледі. Нормал кернеулер сигма 11, сигма 22, сигма 33 созатын, немесе сығатын жанама сигма 12, сигма 21, сигма 23 және тақпасқа ажырататын немесе жылжытатын кернеулер. Жанама кернеулер пластикалық деформацияның дамуына әкеледі. Ал нормал атомаралық байланыстардың үзілуіне, қатты дененің морцынуына әкеледі. Механикалық кернеулердің тензорының 9 компоненті бар, ол сізге міне төменде көрсетіліп тұр. Элементар куб тепе-теңдік жағдайында және кернеу біртекті болғандықтан келесі шарт орындалады. Сигма 23 тең сигма 32-ге, сигма 31 тең сигма 13-ке, сигма 12 тең сигма 21-ге. Сонымен кернеулер тензорының 9 компонентінен тек 6-ауы тәуелсіз болып келеді. Және тензор симметриялық болып келеді. Сигма EG тең сигма GE. Деформация дегеніміз қатты дененің көлемінің немесе пішінінің массасы қалыпты болған жағдайда сыртқы күш әсерінен өзгеруі. Бұл дененің екі нүктесі арасында қашықтық өзгеретін үрдіс болып келеді. Дененің салыстырмалы деформациясы, яғни эпсилон тең L0-дің L0-ге қатынасына тең. Кез келген нүктедегі деформация ол координата бойынша ығысу туындысы, яғни мына жерде көрсетілген. Деформация тензоры дененің белгілі нүктесінде деформацияланған күйді білдіреді. Ол 6-ауы тәуелсіз болып келетін 9 компонентіден тұрады және симметриялық болып келеді. Ол міне сіздерге көрсетілген. Диагональ компоненттері ұзаруды немесе қысқаруды сипаттайды. Компоненттері ығысу деформациясының компоненттері болып келеді. Енді Гук заңына тоқталатын болсақ, біріншіден изотропты қатты денелер үшін изотропты дене созылғанда, изотропты дене үшін кез келген еркін таңдалған бағыттар эквивалентті. Сонда деформация және кернеу өте аз болғанда, деформация кернеуге пропорционал, яғни эпсилон тең
S көбейтілген сигма. Өңгетілгіштік аз болған сайын кристалл қаттылығы артады. Онда Гук заңы, заңының формуласы міне сіздерге көрсетілген. Так, сонымен Гук заңына тоқталсақ, бұл жерде сигма тең S эпсилон тең E эпсилонға. Жанама кернеулер әсер еткенде, ығысу деформациясы үшін Гук заңы, тау тең F-тің S қағатынасы, тең G көбейтілген L-дің H қағатынасы, тең G тангенс альфаға тең. Жан жақты сығылу жағдайында немесе созылу Гук заңы келесі түрде жазылады. Яғни P тең фи дельта V-ның V-ға қатынасы тең фи дельта. Серпімді созылу немесе сығылу кезіндегі көлденең деформация, көлденең бағыттағы өлшемдер өзгеруінің бойлық бағыттағы өлшемдер өзгеруіне қатынасына тең. Яғни нью Пуассон коэффициентімен сипатталады. Оның формуласы не көрсетілген. Серпімділік константалары және Пуассон коэффициенті арасында байланыс бар. Ол G тең E-нің 2-1 қосылған нью-ға қатынасына тең. Екі константыны біліп, үшіншісін оңай анықтауға болады. Гуктың жалпыланған заңы кернеудің сәйкесінше деформация арасындағы сызықтық тәуелділікті орнатумен қатар, кернеулер тензорының компоненттері және деформация тензорының әрбір компонентісі арасындағы байланысты сипаттайды. Изотропты дене үшін Гуктың жалпыланған заңы келесі түрде жазылады. Яғни ұзалы ұлар үшін ол яғни эпсилон 11, эпсилон 22, эпсилон 33 не осы бойынша келтірілген. Ығысулар үшін де келтірілген, оғанда назар аударып қараңыздар. Анизотропты денелер үшін, монокристалдар үшін кез келген бағыттар қасиеттері бойынша эквивалентті емес. Егер деформация елеусіз аз және біртекті болса, онда деформация тензорының әрбір компоненті кернеулер тензорының барлық компоненттерімен сызық байланыста, және керісінше кернеулер тензорының әрбір компоненті деформация тензорының барлық компонентлерімен сызықты байланыста болып келеді. Осы тұжырымдама анизотропты денелер үшін Гук заңының мәнін ашқылған. Яғни эпсилон EG тең S EG KL сигма KL-ға тең. Немесе сигма EG тең S EG KL эпсилон KL-ға. Мұндағы S EG KL және S EG KL сәйкесінше серпімді өңделгіштік және серпімді беріктік тензорлары. Деформация және кернеу тензорлары екінші рангты симметриялық тензорлар болған соң SEGKL және SEGKL тәуелсіз компоненталар саны 36 болады. Келесі теңдіктер орындалған соң SEGKL тең SKLEG-ға және де SEGKL тең SKLEG-ға. Тәуелсіз компонент саны 21-ге төмендейді. Ешқандай симметрияға иленбейтін қатты дененің сонша константасы бар. Кубтық симметриясы бар кристалдар үшін серпімді константалар саны 3. Себебі плюс-минус x, плюс-минус y, плюс-минус z бағыттары өзара перпендикуляр және толықтай ұқсас болып келеді. Серпімді беріктік тұрақтыларының жиынтығы келесі матрицамен өрнек келген. Ол өрнек міне сіздерге төменде көрсетіліп тұр SEG бойынша. Өңделгіштік және беріктік константалар арасында кристалл симметриясына байланысты белгілі байланыс кубтық сингония кристалдары үшін S11, S12, S44 көрсетілген.
Серпінді энергия тығыздығы бойынша, серпінді энергия тығыздығы О-Гук жоқтауында деформацияның квадраттық функциясы болып келеді. Ол сізге төменде көрсетілген. Мұндағы бірден алдыға дейінгі индекстер келесі түрде анықталады. Яғни 1-тен XX, 2-тен Y, 3-тен ZZ, 4-тен YZ, 5-тен ZX, 6-тен XY. X коэффициенттері, кешірерістер, С коэффициенттері, С коэффициенттермен байланысқан. Ол да сіздерде төменде көрсетілген. Кубтық кристалдың серпінді энергия тығыздығы, ол да келесі түрде жазылып тұр. Міне төменгі соңғы формулаға назар аударып қарауларыңызға болады. Бір текті созылуда EXX тең EYY тең EZZ тең дельта бөлінген 3. Яғни онда энергия O тең 1 бөлінген 6, шақшаның ішінде S11 плюс қосылған 2 S12 шақша жауған дельтаның квадратына. Немесе O тең 2-ден 1 B дельта квадрат. B 3-ден 1 S11 қосылған 2 S12 кубтық кристалл үшін серпімділіктің көлемдік модулі. Серпімділіктің көлемдік модуліне кері шама сығымдылық деп аталады, яғни каппаның бір бөлінген бұға қатынасына тең. Кристалдардың серпімді тұрақтыларын біліп, серпімді толқындардың таралу жылдамдықтарын анықтауға болады. Көлденең және бойлық, және керісінше. Бүгінгі дәріс бойынша бақылауға арналған сұрақтарға тоқталып өтейік. Бірінші сұрағымыз. Қатты денеге салынатын қандай кернеу пластикалық деформацияның дамуына әкеледі? Екінші сұрағымыз, қатты дененің морцынуына қандай кернеу әкеледі? Үшінші, механикалық тензордың неше құраушысы бар? Төртінші, механикалық тензордың неше құраушысы тәуелсіз болып келеді? Және де бесінші, қатты дененің деформациясы дегеніміз не? Алтыншы сұрағымыз, дененің салыстырмалы деформациясы дегеніміз не? Және де бүгінгі дәрісте пайдаланылған әдебиеттер көрсетілген. Назарларыңызға рахмет. Жақсы, сау болып тұрыңыздар.